12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Маңғыстау арнасының эфирінде қазақ ақын-сазгерлерінің ән жырлары мен күйлерін насихаттауға арналған сөз бен саз бағдарламасының 34-ші дін исламды жырлаған Алланың өзі де рас, сөзі де рас атты онлайн рухани ән жыр кеші. Бұл ән жыр кеш Қазақстан халқы ассамблеясында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жылдығына орай Маңғыстау облыстық дін істер басқармасының және де облыстық бекет ата мешітінің қолдауымен өтіп жатыр. Ендеше құрметті көрермен, шариғатты қамтыған насихатқа өрілген тамаша ән жыр кешінен сусындаңыздар. Жүрегімді шырмен аштым, тәтті өмірді тілге бастым. Бірде тоқпын, бірде ашпын, бірде қартпын, бірде жаспын. Бірде мамық, бірде таспын. Айтшы өмір кімге жалған, беу дүниеде сенсіз. Таңда туып кеш көледі, ақшамда аспаннан да күн құлайды. Беу дүниеде сенсіз. Хақ тағала асыланып, аққа тұра үшін алып, ай туада ол дөледі, отыз күнмен басын алып, өтер бір күн дүние жалған. Мөлдір жанарыңның жасын алып, салған бүрленеді. Күзде солып күлдөледі, қыста қар бүркенеді. Бірін-бірі алмасумен өткізіп он екі айдай жыл дөледі. Бай демеспіз, жарлы емеспіз, қонұққан мен өттелесіз. Бірі атса, бірі батқан, пенде деген таң мен кешпіз. Сөйтіп жүрген
фәнидей. Бәрібір сенде менде мәңгімізбіз. Беу дүние десеңші. Беу дүние десеңші. Орындаған белгілі өнерпаз Болатбек Байпақов. Ассалауму алейкум мұсылмандар, армысыздар ағайын. Дін мен дәстүрді дәріптеу мақсатында рухани жаңғыру аясында Қазақстан Республикасы тәуелсіздік күніне және Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 30 жылдығына орай Маңғыстау облыстық дін істер басқармасы мен облыстық Бекет ата мешітінің ұйымдастыруымен Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің ән жырлары мен күйлерін насихаттауға арналған сөз бен саз бағдарламасының 34-ші дін исламды жырлаған ақын сазгерлердің шығармашылығына арналған Алланың өзі дұрас, сөзі дұрас атты онлайн рухани ән жыр кешін бастауға рұқсат етіңіздер. Жаңғыру деген осы ғой, дала даңқын жаңғыртып, баба салтын бар қылу, сәлем етіп келіні салтанатпен сән құру, етекке тазы ертіп, қиядан қыран шалдыру. Жаңғыру деген осы ғой, сусаған елді өлеңге шөлін жырмен қандыру, қонаққа жыршы алдыру, көненің сазын салдыру. Осылай жасап ұрпаққа, болашаққа қам қылу, бабаның жырын термесін балаларға қалдыру. Міне осындай болады рухани жаңғыру демекші. Бабаның жырын термесін жас ұрпақтың санасына сіңіру мақсатында ұйымдастырылып отырған рухани шараны ашып беру үшін сахнаға Маңғыстау облыстық дін істер басқармасының басшысы Махамбетов Мақсатбек Шағзадаулын және облыстық Ардагерлер кеңесінің төрағасы Төлетіп Серікбай ағамызды ортаға шақырайық. Я, бисмиллахиррахманиррахим. Құрметті көрермен, бүгін өлкемізде үлкен бір үлкен шара басталып, өзімізге, өлкемізге белгілі үлкен көп деген жақсы шаралардың басында халықтың асыға күтетін, әсіресе үлкен кісілердің өте бір сүйіп тыңдайтын сөз бен саз бағдарламасы бүгін тағы да алдымызда. Бүгінгі негізгі тақырып дін исламымыздың үлкен бір елімізге үлкен қасиетін қастерлеп, жыршыларымыз, өлкемізге әншілеріміз келіп жиналып, үлкен осы насихаттауға, жастарға соның пайдасын тигізетіндей өмірлік аталардан қалған өмірлік мұраларымызды жырлауға арналған кеш құтты болсын ағайындар. Қайырлы күн облыс тұрғындары, құрметті көрермендер, ардагер ақсақалдар, мына бүгін отырып отырған имамдар. Біріншіден мына еліміздің Қазақстан Республикасының ұлттық мерекесі тәуелсіздік мерекесі құтты болсын деймін баршаңызға. Сонымен қатар мына биыл осы біздің еліміздің дін исламның ұясы атанған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының біздің мүфтиятымыздың 30 жылдық мерейтойы құтты болсын баршаңызға. Енді осы орайда біздің мына Маңғыстау облыстық дін істер басқармасы мен осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдігі орталық мешітінің ұйымдастыруымен мына дін исламды дәріптейтін ақын жазушыларымыздың шығармашылығына арналған жыр кешіне қош келдіңіздер. Өлең сөздің патшасы, сөз старасы, қиыннан қиыстырған ер данасы дегендей абай атамыз. Мына бүгінгі өлең жыр кешіміздің басты мақсаты дін мен дәстүрді дәріптеу. Мына дін исламның өзі имандылықтан бастау алады емес па? Иман келтіруден бастау алады. Имандылық адамның қоғамдағы жеке өміріндегі іс-әрекеттерді бір қалыпқа түсіретін ішкі бір рухани қасиетті құбылыс. Адамгершілікке, ізгілікке кісіліктің белгісі. Сондықтан да ақын біздің ағартушы ғалым Ыбырай Алтынсарин өзінің өлеңдерін әрқашан осы иман келтіруден бастаған. Білесіздер бәрілеріңіз. Бір Аллаға сиініп, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық деп осында имандылық пен
өз өлеңдерін жырларын бастаған болатын. Олай болатын болса, мына бүгінгі Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз ешқашан да жалған болмас деп Абай атамыздың атымен аталған бүгінгі жыр кешімізде бүгінгі мына осы жыр кешіне қатысып жатқан біздің ақын жыршыларымызға сәттілік тілеймін. Бәріңізге бүгінгі мереке құтты болсын. Рахмет. Мынау фәни сұм жалған, қабат-қабат қырланған, құбылмалы жалғансың, алуан түрлі сырланған, шеберлерден мін қалған, шешендерден тіл қалған, батырдан ұран үн қалған, ғалымнан үлгі нұр қалған. Адайда сүгір мен едім, алқалы топта сөйлесем, халқыма сөзім тыңдалған, алқалы жүйрік біз едік, айтқанда сайын шыңдалған деп, атақты сүгір жырау Бегендігіл айтқандай, айтқан сайын шыңдалатын жыршылардың бүгін алдарыңызда жырлайтын күні. Сахнада Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі жыршы жырау жеткізген Сейітов. Адайдың бес жүйрігінің бірі Қашаған Күржіманұлының Есқали Сұпыға айтқанынан басталық. Халқымыздың ұлы өнері жыр. Оны енді тұнау ата-бабаларымыздан бері келатырған, өлмей келатырған үлкен мұра ғой. Бұны дамыту үшін қазіргі, мысалы, халқымыздың бұрынғы жыршылардай, бұрынғы өткен бабаларымыздай үлкен халықтың сұранысы жоқ. Сондықтан ол жыршылықты үлкен мектеп қылып ашып оқыту керек. Міне дамытатын нәрсе. Ол ондай тәжірибе мына біздің Қызылорданың көріп отырмыз. Жыр мектебі ашылып үлкен жыршылар шығып үлкен қалыптасып жатқан. Сондайды Маңғыстауға керек. Жыршылықты дамыту үшін. Қызықтыру керек. Ал оны материал неді қызықтыру керек. Онсыз да болмайды. Әлгі ой жырдың соңында маған не бар? Ақшасы аз. Ой, бұл кәсіп емес дейтін болатын болса, ол дамымайды ешқандай. Мына қызықтыру керек. Мысалға мына Англияда консерваторияға түскен адамды, құдіретті адам, ол дейтін тіпті керемет адам ретінде санайды екен, апырмай қалай түсті екен, оның бойындағы қабілетіне ерекшелігін байқатады екен. Жыршылыққа ұмтылған балаңда бойында үлкен қабілет бар, соны оқу мен ары қарай жалғастырмаса басқа мен дамытатын іште көріп отырмын. Газетке де жаздым ғой, Фейсбукқа да жаздым. Сонда бұл сол ашылу керек. Әйтпесе жырды сақтай алмай қаламыз. Ал сол арқылы ананың бәрін жасаса түсінгеннен кейін жырдың сосын алдыңғы орындаушылардың саздарын бәрін зерттеп түсініп бойына құйып алғаннан кейін ол өркендейді. Қалай болған? Оны байқап та жүрміз. Болашағы да жаңа айтылған Маңғыстау жырының болашағы да ендігі жерде оқу менен ары қарай мән берілу менен оны құрметтеу менен сонымен көркейсек көркейеді. Тек қана бір мәселе жыршының үлкен мән берілу керек. Мынау жыршы дегенге кәдімгі елдің құрметі керек. Сол оны кәдімгі әлпештеу керек. Дін туралы шығарманы біздің мысалға Абыл Нұрым Қашаған Аралбай бес жүйрік түгелдей дін жөнінде үлкен өздерінің ой өрістерін айтып кеткен насихат. Қазір де жыршыларымыз сол үлкен бабаларының салған ізіменен айтып жүр насихат. Қай қайсысы да сізді насихатын айтылған. Толық зерттеліп жатыр деп айта алмаймын. Зерттеліп жатырған жоқ, зерттеу керек. Оны енді қатты керемет неге шығарып кеткен адам Қабиболла Сыдықов еді. Одан кейін осыны қолға алып Маңғыстау зерттеген ешкім көргенім жоқ. Осы Маңғыстау мәдениетінің әртүрлі күй жанры бар, жыршылық әншілі жанрлары бар ғой. Соларды дамытып, соларды үлкен деңгейге осыны ұйымдастырып, көбірек ұйымдастырып халыққа жеткізіп отса, мінекей сонда ғана ұлттық өнеріміздің өркендеуіне үлес қосқан болар. Қосып та жүр ғой. Ары қарай дамыта берсе сол. Ассалаумағалейкум.
Енді мына Адайдың бес үйрігі атанған абылдырым қашаған Аралбай Ақтан деген кісілердің керемет сүбелі-сүбелі дін жөнінде үлкен-үлкен мағыналы сырлары бар. Әрине бүгін мына орындайдымыз қашағанның сыпығы айтқаны дейді. Бұл енді дінді шала біліп, шала үгіттеп, несіне жетпей, үлкен бейгіне жетпейдін, дүмші молдалар дейдін де болады екен. Әр заманда барсаң, соларға айтылған мағынада, мына өзінің домбырасын қорғап айтып отыр. Кеңес берер енді деп сендерге кеңес беруге отырған жоқпын сыйланып нәресте сәби балемен жасы жеткен шалемен шығып жүре беруге отырмын өзіме бағып сүбекең мені жек көрді ой сүбінің сөзін кек көрдім ел аралап жүргенде ай сендей сендей момдығыны сыбыларды көп көрдім сыйлар едің қомпаңдап қолың қысып жампаңдап садағасы болса қойнында үйіңе келген бай адам жамылған мауыт шекпендай ай ақылы бар мейл адам азамат ерге тек дей ме қонағың келген кет дей ме тәубем көптеп мақтансаң бар шисанды құдай қарғаған азғырып шайдан алдаған біз күнәсі көптеп боқтасаң ай жүзгісіні өлтірген ай жанына қаза келтірген нәсіп қанды құдай оңдаған келе сала сүпек ай домбырамды боқтадың домбырамды боқтасаң өзімді басқа соққаның сыпылың қай жақта шымдендекке ұқсадың ай қолымдағы қуағаш сайрап отырып алып жүрген домбыра домбыра күні деген сөз тек бір айтқанда бұра қолымдағы қуағаш сайрап отыр ау бұлағаш асыл емен қарағай шыққан жері суағаш ай әр уақытта ерлердің қолындағы туағаш жаның сая табатын орманда болған бұлағаш қорыққанда жаңызға қорғанда болған бұлағаш бұтақтары бүгіліп көктен төмен үңіліп жүрегіңді шалғауға нәсіп болған бұлағаш пайғамбарлар туғанда бесік болған бұлағаш ай ибрагим қақпа салғанда есік болған бұлағаш мұнаралы әр жерде мешіт болған бұлағаш өзіңді қарық сұпы дейді боқтағаның ау қай ағаш ау бұрынғы өткен заманда болған екен ау көбірес көбірестің кезінде жәбірейіл жәннеттен алып келген төрт құлыш төрт құлыштың атын айтайын біреуінің аты қамған біреуінің аты зәмзәм біреуінің аты зұлхатша біреуінің аты зүлфіқар қынабына солардың қапта болған бұлағаш найзасына батырдың ай сапта болған бұлағаш дариядан өткенде пырақта болған бұлағаш қараңғыда жарығы шырақта болған бұлағаш жетімменен жесірге қуатта болған бұлағаш ғарыппенен қасірге суатта болған бұлағаш көзіңді қарық сұрпы дейді боқтағаның қай ағаш қай ағаш ей өздеріңді сыпыған аса болған бұлағаш аңдып жүрген шайтанға таса болған бұлағаш ай жаңа дәрет алғанда шәжіреге басың салғанда аузыңа салған мәсуғ ей ағаш емей арқан ба ағаш сондай боқтайсың сүбек алай айтасың ей аузыменен алқандыңа ал домбыраны күнә десеңіз жиынменен тойдыкі ішегің күнә десеңіз есебі ол пәннің күнәкі
Şen günə desəniz, sumaqdan gələn qoyduq. Pernesin günə desəniz, yesəb olpanın onəkə. Qulağın günə desəniz, qazırıd biləldin. Qulağı yekən desə dayın. Siyen günə desəniz, siyelengən sırdı şəşədi. Atamız adam paygambar jetsaz ben yerdə qəp küşürdüb degen var. Ay ol gündəki qodasaz, bul gündəki qodasaz, sazı günə deyib yürgən süpəgə sənin ağlınız. Süpəgi bilmey adaspa, ay dombranın bizge kulansaz. Üstüge tıkkan uyun şağırsan buğan gelmey me hazreti kalpe biyiniz. Az salıp örer taban, susun şer ayağın. Ağaşı meyne mene basında varma miyiniz. Ay kanşa süpü bulsan da, jetken yok basiyiniz. Jaksının sözü maydaday, jamanın sözü nayzaday. Jaksıday bulu kaydağay, kaş şamanın hünün. Jaksının ardık mulasay, parasına tünüp kayt. Boyuna vuran yuramaz usuydun abzal konaşa, zamanın gönülü şat bular. Katını men kengesip, kuzuşun süsü konaşa. Sanalığa sözüm tıngdalgan, sanasızın belli say. Faydalı söz aitsan buldangan. Ay bu dünyanın kızı zavuklan. Ahiret günün kavminin berinin de serdinlerdey. Şokşa sakal tüytü mürday, nadan süpular kurgalgan. Рахмет жеткізген аға. Мынау енді құрметті ағайын, биыл Исі Қазақ ұлы ойшыл, ұлы философ, Қазақтың тұңғыш жазба ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойын тойлап жатырмыз. Осы дін мәселесінде, шарғының мәселесін, жалпы мынау адамзаттың ішкі рухани ілімі, хал ілімін осы қазақтың санасына түсінікті қылып, өзінің қарапайым тілімен синтездеп жеткізіп берген абайдай ақын, жазба ақын кемдегем шығар. Ендіше Алланың өзі дұрас, сөзі дұрас деп басталатын абай атамыздың өлеңін жырдың сазына салып орындап беретін белгілі айтыскер ақын Бауыржан Келімбердеев ортаға шақырайық. Allah'ın özüdür az, sözüdür az. Rast sözü iş vakitte yalgan bulmaz. Köp kitap kildi Allah'dan onun türtü. Allah'ını tanıtuğa söz ayrılmaz. Ha aman tu okumağın kısı varma. Vaktu bihi degenmen ısı varmay. Allah özgürmüz adamzat kündöz görür. Jarlık ben ol sizlerge siz dolarga. Zamana şarvamınız kündöz görüdü. Olarga kizgizmin nebi geldi. Ay haqida şarigatı özgürüs edin. Ey tağrif Allah işirdi. Özgürmedi ay. А күллі мақлық өзгерер, Алла өзгермес. Ахли кітап бұл сөзді бекер демес. Адам нәпсі өзімшіл мінезбенен, бос сөзбенен қатыспай түзу келмес. Махаббат пен жаратқан адам заттай. А махаббат пен жаратқан адам заттай. Сенді сүй ол Алланы жаннан тәтті. Адам заттың бәрін сүй бауырым деп, және сүй хақ жолы деп әділетті ая. А осы үш сүйі болады иманы игілі. Иманның асыл үш деп сен тәхик біл ойландағай үшеуін таратып бақ басты байла жолына малың түгілі. Дін досы ішін ойласаң тағат досы. Екі дүние бұл тәсі хақтың досы. Осыларды бұзатын және үш іспары. Пайда мақтан әуіз қой. Оннан шошай. Ораза намаз зекет қаш талассызыз. Жақсы болсаң жақсы тұт бәрін тегіз. Бастап күшті бекітпей соңғы төртті қылған менен татымды бермес жеміз. Бас жоғары жаралған мойын төмені. Қарашы дене біткен үретімен. Істің басы үретін танымақтық иман білмес. Тағатты қабыл демені. А имамдар ғибадаттан сөз қозғаған. Хұсни-изам мен иманды білді ойлаған. Иманның тазалығын жақсы ұқтырмай. Сыртынғанша жұлса да іш оңбағаны. А Алла мінсіз әуелден пайғамбары хан.
ak. Mümin bolsan üyrenip sen doksap bak. Kur'an'ı rasallanın sözüdür ol tevhülüne yeterli kalımın şak. Allah'ın paygambarının zolundamız. Intamızday buz bastık imanımız. Paydamaktan evus koy şeytanısı kendi bizdin nefsini dıyganımız. Ha mümin bolsan evveli imandı bol. Pindigi iman özü aşadı zol. Sarayılanda taz oyla bir imandı münafik namaz kılmap bamağılım oy ol. Allah şimdi yayt kız bay bile doyla. Pindisini kastık ben kına koyma. Rasbinin talaspa mümin bolsan ey. Oyla haydım adamdık. Hatın zoyman ey. Oyla haydım adamdık. Hatın zoyman ey. Рахмет. Ақын Ақжол Түменбай айтыпты. Менің әкем жастықтай жалынаным, менің анам жимаған жанына мұң, жоқшылықтың майданын кешіп жүріп, тоқшылықтың көтерген шаңырағын. Менің әкем асқар тау, батал адам, менің анам ол менің отан анам. Тіршіліктің бастауы жаратқаннан, құлшылықтың бастауы ата-анадан. Сағыныштан кейгейде сана жүдеп, құлын жүрек аңсайды бала жүрек. Адам бол деп айтады әкем менің, аман бол деп тілейді ана жүрек. Біреуде бауыр көп те бала жалғыз, біреуде мейірбан. Бәріміз мейірбанбыз, бала жанбыз. Ғаламда Алла жалғыз жаратушы, адамда әке жалғыз, ана жалғыз. Атана туралы Сыр елінің ақыны Махмұттай Әміреннің «Қадірлі атанаңды тірісінде» атты толғауын тыңдаңыздар. Сахнада Нұрсұлтан қаласында Қазақ ұлттық өнер университетінің дәстүрлі жыр мамандығының иегері, Түпқараған ауданы Ақшұқыр ауылындағы мәдениет үйінің жыршысы Есназар Эльвира Кенжебекқызы. Ardahtagan, kaderle atanan da vitresin.
Рахмет. Дәл осы орындауда Тұрмағанбет Ислеуовтың насихат толғауы. Эльвира Исназар. Енді мынау оңтүстіктің ақын сазгерлеріне, әндеріне, жырларына кезек берейік. Сахнада қазақ эстрадасының маңғыстаулық жұлдызы Сұңғат Жолдасбаев орындайтын әні, Сәкен Дәрібаевтың сөзіне жаз әні, сөзі Серік Сейтмандікі, өміріңе немқұрайлы қарама деген ән. Сұңғат Жолдасбаевты қарсы алыңыздар. Айтайын от тілек Дүниеден өтті байда кетті бек Өміріңе нем құрайлы қарама Дәулетіңмен тұрсаңдағы көптірек Әр күн сайын бір сен үшін атыптан Зерл шапан кейін сенде жақыптан Өміріңе нем құрайлы қарама Шақша басың айналса да бақыттан Бақ құсыңды қонған кезде бағала Мәңгі басса тұрмайтын ол шағала
Kostum kanca kenel sende bakıtka Ömürün enem kurayla karama Bak kusumdu kongan kese bağala Kolda mängi turmaydın o şağala Dostum kanca kenel sende azapka Ömürün enem kurayla karama Tusau salıp bas tartkızbay köştara Yetse dağı duşman külkü dostaba Ömürün enem kurayla karama Tağdır jeli karız aldıngnan soğsa da Sın sağatta saqta uşun öz basın Satıp ketip senip jürgen joldasın Ömürün enem kurayla karama Aydın kölge aynalsa da köl jasın Bak kusumdu qoğan kese bağala Mängi basta turmaydın ol şağala Dostum kanca kenel sende bakıtka Ömürüne nem kurayla karama Bak kusumdu qoğan kese bağala Kolda mängi turmaydın ol şağala Dostum kanca kenel sende azapka Ömürüne nem kurayla karama Turmaydın ol şağala Dostum kanca kenel sende bakıtka Ömürüne nem kurayla karama Bak kusumdu qoğan kezde bağala Kolda mängi turmaydın ol şağala Dostum kanca kenel sende azapka Ömürüne nem kurayla karama Рахмет. Үлкен мағыналы ой, мағыналы пікір. Адайдың бас ақыны Тоқтамыс Абыл Тілеуұлы әріпті 29 бір мим білгенге өлең деген емес қиын. Алқада қызыл тілді сайратайын әлеумет күнде болмас мұндай жиын демекші. Алқада қызыл тілін сайратқалы келіп отырған жыршы Бағдаулет Толыбекұлын сахнаға шақырайық. Профессор Амандық Көмекұлының шәкіртінің орындауында Абылдың әліппесі. Şam birip küne herde tırıltıp ap tarttırar kür azabım otka salıp Eripti 29 kilidi bi Kürüdü imandı kıl kürüdü sayı Kılıgı bul dünyaya şakkandardın saylanar sigiş makışının uy Eripti 29 kilidi ti Küngüldü birip kakka nefsindi tıy Kıdaydan şını menin kuruksanız tastada harem nefse yadaldan jayı Yeripti 29 kiledesi Pek tutup kıyımında tazadan giy Allah'ın ak buyruğu kelgen günü Yerkin mi moynundusun ranında kıy
әріпті 29 келеді жұм. Малдан зекет бермес кей жаман сом, зекетін көзі ғойып бермеген мен көзіне өлсе толар топырақ құм. Әріпті 29 келеді хайы, шаманға жанак бетсен салар ай хайы. Şeytanın meymanası tasmasın, jaksını han götürşü dankına sayı. Әріпті 29 келеді кейі, ozadı oşağına ter tökün üyi. Asışken bir kazandan bir kavım jan, meymansın bir-birine kürsetçi sayı. Әріпті 29 келеді dal, halımga köptü bilgen kulağın sal. 90 kalım sözün boyga şıyıp, akıldan jutamaytın kuradın mal. Әріпті 29 келеді зал, иеңді жан бітірген жадыңа ал. Шыбының сені тастап кетер шақтай, қалмайды ара тұрып жинаған мал. Әріпті 29 келеді ре, айы жүреді жілеп жебеп ердің пірі. Тірлікте Алла деген ақпенденің жанында өлген көзде қалмас кірі. Әріпті 29 келеді зе, Musulman köngül tazartının tüzü. Sıravuşu körüşüne kelgen gezde, kaqbaydı künen üşün diril tizi. Әріпті 29 keledi şın, ötkel saldar yağa bolsa küşün. Kevdende Alla sonda konus kılıp, keyenge ülgü bolıp kala desin. Әріпті 29 keledi şın, azamat enbeget çay gelin üşün. Karındas orazasta namaz oku janının tazalığı denin üşün. Әріпті 29 keledi dat, adamga ülse dayım buladı zat. Şahsılık jamandıktın arasınday, pirişte iki yenge jazadı hat. Әріпті 29 keledi zat, kebini neristenin jalan abat. Tirlikte tilim biz ev jürgündürdün, sorasan bir almayı da jawap kımbat. Әріпті 29 keledi tayı, süyükte ülsen tırmas yetbinen mayı. Şirey dağ tənin qanın aljan qayda, künemdin ay artıq aytsam keşir Quday au. Anda jan jatadı jay, kılığı bul dünyaga jay, kılığı bul dünyaga jaqqan quldun janı da o dünyada imanğa bay. Әріпті 29 keler ayın, sıylama şaman qatın kelgen bayın. Abalap el gözünçe şaptıqadı, öldürüp mıñ san ret ölgen sayın. Әріпті 29 keler ayın, Orgızı imandığa bular dayın, Əyelge bul dünyada yerin kütken, törünen 8 jumaqtın kaları jayın. Әріпті 29 keledi bi, pendeler izetbinen imandı jayı. Jetimnin julup tartıp ağızınan, boqtıqtı dünya dep jayğandı tayı. Әріпті 29 keledi qaq, tirinin o dünyaga barmağı qaq. Jüregi adal janğa yaraldında, bul adı mahşar günü Allası jaq. Әріпті 29 келеді кеп, жүреді періштелер қамыңды жеп. Жаратқан бар әлемге құдіретке, табыншы қасиетке бір Алла деп. Әріпті 29 келеді ләм, тәніңде қунақтаған бір шыбын жан. Түңілме отқа түссең, суға батсаң, сол кезде сен жағыңдай хақ жаратқан. Әріпті 29 келеді миім, түзі өсбір Аллаға қылар сайын. Қарып пен қасерлерге көмек берсең, жұмақтың төрі болар тіккен үйің. Әріпті 29 келеді ұнын, Алланың әміріне мойныңды сон. Күнәлі сахиретте жаман дейді айы, күтеді алда сені мәңгіліктін. Әріпті 29 келеді қи, қылады дауды төртеу болсы кіби. Туған деп тура жолдан тайық бетсең, төбіңнің таңдамақ шар қазылар құй.
жаршы еліпті 29 келеді вау сол кезде жетімішің өзіңе жау қалағың бұл дүнияға жақпас егер қимылда баузы басын қылады дау ой еліпті 29 әлемеліп тірлікті жан сәулі сайқылады анық адасқан қайманаға жөн сөзіңдай тұрғандай қара түнде шырақ жағып Yerimde 29 keledi yayı Kütüdü sügü şımaktan jaratkan jay Ağıl men şarapatka piyel verisin İman doğuz eriptir taratkan dayı Бағдаулет Толыбегіл дейтін азамат, үлкен рахмет айтамыз, Алла разы болсын. Енді мынау Ақтау мемлекеттік университетінде жыршы термеші деген мамандық алып беру керек деп жаны ұшып жүрген жастардың бірі және бірегейі. Алла сәтін салсын деген тілек айтып қоямыз. Жалпы жырды дамыту үшін енді басты міне Қазақстанда 5 мектеп бар дейміз ғой. Соның 5 мектептің ішінде екеуі арандай Екі мектеп, Маңғыстау жыр мектебі, Сыр мектебі. Енді мына Сыр мектебін алатын болсақ, оның қай-қай ауылы болсын, қай-қай ауданы болсын, қаласы болсын, барлығында мектеп дамыған. Кішкентай баласынан мектепке беріледі, сол мектептен үлкен өсіп өнеді. Сол сияқты біздің Маңғыстауға мектеп керек, үлкен мектеп керек. Бастамасын өзіміз бастап жатырмыз мектептің. Осында кішкентай балдарды фундамент дейді ол кішкентайынан бастап осы балдарды оқытса үлкейгенде ол үлкен әдемі жырау болады оқыған жырау болады ал біздің көбіміз оқымаған менің өзім оқымағанмын сондықтан да бір үлкен мектеп керек сондықтан барлығын қарап мен өзім енді қазір кішкентайлы мектеп ашып жатырмын алла қаласа барлығы жақсы болады деп ойлаймын енді осы Маңғыстау жыр мектебі жыр мектебінің болашағы өте зор үлкен енді жаңа айтып отырмын осындай бұрынғы шалдарымыздың армандап кеткен үлкен несі жаңағы осы үлкен мектеп осы мектеп болатын болса одан да ары қарай белестерден аса береді деп ойлаймын жыр мектебінің бізде мына белең алып бара жатқан эстрадалық бағытта әншілер басқа да топтар көп сол үшін сондықтан да соларға еліктеп қазіргі жастарымыз шығып жатыр біздің жырымыз тыңдалмай қалып жатыр дәстүрлі әніміз тыңдалмай қалып жатыр құдайға шүкір енді осы 5 жылдықтарда осындай ұлттық арналардан үлкен үлкен каналдардан жаңағы мен қазақпын сияқты осындай жаңағы жобалар іске асып міне өзіміздің ұлтымызға оң көзбен қарап жатырмыз жоғары көтеріліп келе жатыр деген ойда енді бұрынғы шалдар ата бабаларымыздың өзі осы жырды дінмен қосып орындаған ғой қайсысын айтатын болсақ өзендік арғын бейсенов дейтін ағамызды білемін осы бүгін концертке қатысса да сол көп орындайды осы жерде сосын бердібай тойғұлиев дейтін ағамыз бар ізмұрат молбаев дейтін бар ақылбек тасқара дейтін ағамыз бар осы ағаларымыз бар барлығы да осы дінмен жаңағы насихатталған жырларды орындайды бүгінгі кеште ақтан керейұлы атамыздың осы болашақты болжау термесін орындаймын болжау термесін сәттіғұл атамыздың абыл атамыздың тағы да басқа ақын жыраулардың шығармалары бар мына енді бердіхан әлменнің сөзбен саздың сөзбен саз бағдарламасынан енді күтетініміз өте зор ғой енді мына қалыс қалып жатқан көрінбей жатқан ақындарды жыраулар шығарып жатыр бердіхан әлмен сондықтан да осындай рухани кештер үлкен жырлар насихаттала берсе сөзбен саз бағдарламасында сөзбен саз бағдарламасы ғұмыры ұзақ болсын ойлаймын бұрын ойлайтынмын осы ашпай тұрған кезде жырға ешкім келмейтін шығар деп керісінше жасы 40-қа шамалап қалған ағаларымыздың өзі жырға келіп жатыр одан кішкентай 9 жасар 10 жасар балдарымыз да осы күй емес именно термеге түсеміз деп келіп жатқан балдарымыз бар оның үстінде мен жас қыздарды ойлайтын едім терме тыңдамайтын шығар деп жас қыздарымыз да келіп жатыр термеге
anasından ya bulmasa, ekisinin dariyetin unir bulmasa, ol bala, min bilmiyim bu arzana ülken şırav ya şırışı bolat diye boylayalmayım. Allah Tağalanın birgen talantı bulmasa, unir degen uğursun, darının bulsa, damaydın şır unigi uysi tağılmalar tarihin demek. Şırav şırışının boyunda yinde şimdi terbiyelik mene var, жаңағы келер ұрпаққа әдемі сөзі бар, үлкен ұлағатты жыршы болу керек деп ойлаймын. Біз Маңғыстауымыздың қазір жыры дамып жатыр. Себебі Бердіхан Әлмен дейтін, тағдайдан Бердіхан Әлмен дейтін осы ағамыз өз жыршы болмаса да, өз әнші болмаса да, өнерге қатысы болмаса да осы жыр десе ішкен асын жерге қоятын азаматтың бірі. Осы университеттен Алла қаласа ашылса деп бәрімізде Алла Тағаладан дұға етіп жүрміз. Келесі кезекте сахнада халықаралық Мен қазақпын мега жобасының гран-при иегері, Қазақстан Республикасының 2017 жылғы үздік термешісі, 2018 жыл бойынша Маңғыстау облысының жыл адамы Оспан Құлсымақов. Оспанның орындауында Адайдың бес жүйрігінің бірі Кенже Ақтан Керейұлының болжау сөзін тыңдаңыздар. Кесірткем, ысылдап шағым жүрдім. Төбетті бұлбай қанчықтар, еліне қарап күледім. Шабыла шауып бәйгедім, арғыма қарба жегеді. Терин түгедем жазылмас дерттер көбейіп шашылып ұрық себедем шайтаны бар шараптар бірінде бір өлтіріп елдіңде бұлар қорегі ой ақ жолдағы молдалар елінде талап сөгедем бақсыда балгер көбейіп еліне салар бәленім
el aldına çıkmaydı bolsa da şeket önerim. Şomartlık ketip baylardan jetimge bolmas berere. Ey kul kutandar bey bolup arasın elden bülüdüm. İşerge elim tarılıp kıyında ömür sürüdüm. Ey el baskar katıp el baskargan türünün akşada bolar girigim. Өсірген қыз мен келінің сыйламаса та енесін. Аташы жастары қосылып, ой, оттар жанбай сүнеді ай. Ой, керексіз болып туылар дүниенің тәтті бөбегі. Ал ұятта кетіп қызыңның жалаңаштар денен ау. Kes tırnaqtı jalbır şaş keypine şanın enedi. Al atanasa ul kızdın aytkanına künüdü. Toy mereke bastaydın yer adamının yolunu ayelder hağar şegene. Namıstan yerler ayırlıp bir gelin top bastasa berde kalma yeredi. Al ayelde bulup erkekler ösekti jaynap deredim. Batır yeldin şavgımız eline qatar debenem. Osalarda bolcağan kencedegi waqtan aytarda sözdün şeberi. Er waqtı qoy babalar barlığının asatın. Al qazaqtı asıl debedi sonduktan da qarağım, sonduktan da urpağım. Tüzülerdi qıysayar. Ay sendirge babaŋ sene dayı. Дамыту үшін болашақ ұрпаққа көбірек осындай кештерде, осындай жиындарда көбірек насихаттау керек деп ойлаймын. Өз басым насихатталып жатыр. Насихатталып жатыр, шүкір қазіргі таңда. Оған да шүкір. Бұйырса алдағы уақытта талай әлі осындай рухани кештер көп болсын деп Hazirgi nede köp degen jıyındarda jaŋağı nelerde jastarga jastardıŋ jırğa degen hazir kişkene burunğıdan aşılıp kele jatqan sıyaqtı. Köp jerde körem, tıŋdayt, oturat, qasımda oturat, qızıqat. Şükür aga buun agalarımız, önilerimiz şükür köp jerde осындай нелерден істеп жүр, насихаттап. Сөз бен саздан әлде де күтеміз осындай рухани бабалар сөзін насихаттап. Тағы да осындай жыр кештерін күтеміз әлі талай ақын жыршы аталарымыздың жарыққа шықпаған сөздері бар, соларды жарыққа шығарып дегенде. Сондай көп деген жыр кешін күтеміз осындай. Халық ақыны Сәттіғұл Жанғабыл айтқандай, әр орында мешіт бар, бірден бірге қалынған, Құдай үшін салынған деп мынау облыстық Бекет ата мешітінің қолдауы менен өтіп жатқан бүгінгі сөз бен саз бағдарламасында Ыбырай ақын Құлбайұлының насихат сөзін орындау үшін Жетібай ауылынан келген жыршы Бердібай Тойғұлиев ортаға бергендер еже кетеді деме болсана ерлердің сөзі өтеді ай қадірлес қатар досына
Tamaşa sağlık kilidi ay köngüldün şattı koşun ay jirmada köp gördük azamattı bas bulgan kadırsız kartı köp gördük alpısında jas bulgan Kempemsizderde jek gördük mısalı osu iki söz Ömürde bar dep eskerdik Sanandan akıl bar bolsan ay jasta bolsan danasın Sanandan akıl jok bolsa ana ülkündü bolsan balasın Ey bala deudun ben sen ajarım dep oylamay ajarın aspas paydağa Ajar mısal bayaudun ay kanık bolsa az baytın da kuluk bar akuluk saraltınga jatsa da jerde toz baytın Аңғартып айтқан асыл сөз айды, жүректің ішерін қозғайтын айы. Ей жамағат жақсы жарандар біз алуан түрлі сөз айттық, білгенге маржан секілдай, білмегенге жезді айттық. Salandı basındağı bağıtta yustay bildim jen aittik Atalar aittan asıl söz oğa bildim jöd aittik Koylan badır şişe ver sizlerge koygan savalım Siz şişmeseniz biz şiştek osu sözdün javabın Javabı bulun iki söz oku yenbek talabın Talapta girse bağıtka yenbeksiz payda getmeydi kelbeytin Talap ben kılım kos olsan aydı ay köngülün dene Ey şevle sönbeytin Ey bas bakkan jigit paydalı bilimde jigit aylalı Oy jibersen ömürge esine tüsöt kaydağı Ey mılau bilimdeden şıkkan söz talaptığa bolsın kez Mine bir aytkan osu söz Osu ekevi bolsa boyunda Tartın bassın jıyında Жарайтын жігіт көбішің ой, жарайтын кәде бұйымға. Ақсақалдар бұрынғы ғай жарабы, жол топқа түскен жігітті жолдасынан сынайтын. Кім танымас жақсыны көңілі күміс сөзі күл, сөйлісі сөзі ұлайтын. Дүнияға келсе бір жақсыңға екінші қайтып тумайтын. Аңғартып айтқан асыл сөз, ақылды дүңі керек тыңдайтын ай. Тіршілігі жанның базары, денсаулық жандың азары ажарай. Ер басына ес түссе, ей сынық келет назарай. Жана ұрып қиналсай келгендей өлім хабары. Ей жан сауында тентек біз, жана ұрса үркік біз. Тағдырға мысал шара жоқ, мысалы сынар шөлмек біз. Шөлмек сынса не болар, жоғалып орны сап болар. Шөлде жүрген ақ киек, аңдып басқан аяғын. Даланың аңы сақ болар, ай сақ болса да жануар ажалды күні жолығып, бір мергенге тап болар. Ей жігітті көпке танытқан басына қонған бақ болар. Ей мала басымнан бәле ауған күн. Көлденің бәле тап болар, түсінсеңіз бұл үске ағыскен алла жақ болар. Өйд ағыскен алла жақ болар, көлденің топқан ұрын ба, тек жүргендің өй жігіт тоқ болар. Қанда ой жігіт пайдалы ой білімді жігіт айлалы ой жіберсек өмірге есіңе түсет қайдаға ой жастықта деген бір дауыл мысалы жанның ойнағай ой жастықты бердің құдайым қызылды таңдап сүйсін деп құштарлық ысты көңіл мен сұлуды таңдап сүйсін деп қанағат бердің көңілге Ey nefsisin tejep tıysın dep
Kur'an'dı gökten tastadın, hak paygamber ümmeti imandı sodan alsın dep. Adam ata havanay şuptu da kılıp jarattın, gerli zayıp bolsın dep. Perzent berdin bularga ay kızakka gönlü tolsın dep. Tört tülük malda jarattın, kızakta pendem jeysin dep. Öy bile bilsen jigitter, öy dindi ötürük demeñdir. Permeni menen Allah'nın kökten tüsken Kur'an bar. Jamaat namaz okuñız, oraza namaz bes vaqıt, oraza namaz bes farz. Bütülmey jatkan moynuñ bay, bütülmey jatkan kazan bar. Zikir tasbih vasilla, öy mınau aytılmay jatkan azan bar. Munu orındasaŋ jetim üşeŋ sau bolsa, munu orındauga şaman bar. Tağatsız ötken ömirden ahiret kün ey manay jazan bar. Saktağay mahşar günkü azaptan zerre bağış şarılğa jetkizgey dağa savaptan. Ey moldalar aytsa kitapta, köppen körgen kül artı ahiret jolu awırdı. Ey tirişilik günde jana kızaktap jigitter sürdüñ dawırdı. Dalağa ketse izdeytin, birge jürse kündeytin yer sağınar bawırdı. Yerlerim sıyla satu bul bilesin qabıl qabılday solarga jetip arazdı kiyingen adet kaldırdı. Ey kızığın basım dünya kazaktatıp kemdigin lahatkan ahır kondurdum. Körüp qaytqan adam joq ahiret jayın moldalar. Kitaptan okup nandırdın ey kitabı sözgen adamız. Sen bize kapıl bulamız. Keydi jansak söyleymez jetmegesin şamamız. Ey mılau jetmegesin şamamız. Jaratkan Allah keşirgey bilmey aytkan söz bolsa, jarasa day azili iki jaksı keng bolsa. Mırza bolmas sarandık, jakında bolmas arazdık. Arazdık degen üçtü su tatuğsuz gönül dos emez. Kudrettin permana akıl men boljar is emez. Osu sözdü kuttuñ day keyingene ökşeles. Ey bul tıñdamaytın sözümiz, işinde altın kümis bar, bağası jok jezemez. Ey ağayın jurtım tıñdasay jıyındı jerden bas tartıp. Aley ey buldanıp jatar menemese. Жырым Сәттіғұл Жанғабылұлы атамыздың Абдолла әбді хазіреттерге арнаған арнауы. Ebiliş şaytan adamga düşmandık etken öşügüp. Buyruğ menen Allah'nın ahiret günden ümitsiz tilegi kalgan kesirip. Birazıraq söylüyün. Öy mınau keng fazılda Kuday var rahmetse pendenin katesin turgan keşirip. Janna kuluk türütkün alwanda türlü üretpen. Birew erte birew keş kele jatır kaşandan.
Lauhu menen mahfuzday sızılgan umur sürekpen soňra mahşar maydanday şagara görme bir Allah musulmançylyk ettin. Musulman tövbe etmekke kakbana galil pin etkenden biyalardın ahıra ay Rasulü Muhammed öy abzal artık mürütkün. Artınan gelip tört imam şarigat yolun küzütkün. Pervar pirdin başısı ay Hoca Ahmet Yassavi öy Türkistan'da budütkün. Tuğuna jurtun tülütkün kerimetin asırım jetiyülük day teriltip. Musulmanga hayrı duk ötken atağ meşhur zamanga yatağ meşhur zamanga yeşkire bulgan kalamga pevdin koca buldu ötken solarday asıl şayhının kalıngan bizge iması ey velişilik mirası her orunda meşit bar kudaydan uşun salıngan birden birge kalıngan azırak bayan yeteyin Abdullah Ebdi kalımdan ey din üşün jangan şamımdan aytkanı zikir salavat kaçsın depten ey şeytan mağımdan ayağı. Jaksılardın azayıp vaqtı yeday arılgan bulardan burun kazakta taz düysöke nurpeke ketede ahun baylı bay dosöke ötken tabından solardın kıyın artınan ey bizdin aday halkınan musulmanga tilekşi aydın tirek aytağıda ey osunday jaksı şıkkasın duğası bolgan kabıldan altalaşka belgili tanday şişen jaralgan gafurun koja janalay bir qatar jurtka tusunda şaşılgan eken habarı ey armanı barma bolganda eken halkın ayar ana asar sauday panalı armanı barmay solardın duğu ötüp durgan artınan bulardai perzent balalı İslam dininin jolundan aumay turgan tabanı velilerdin istegen bolıp bir maksat amalay sejdetken tağat namazga köbeken bir üç yaranay şek keltirmey Kur'an'ga ey kalımdar aytsa aynalalı siyette tuğumsın şariqatlarga kuradım ortadan lazım çıkarıp ay bugündük ay jaksımız ortadan lazım çıkarıp osunday lazım çıkarıp ortada turgan jaksımız perilerden izgü duğalıp şamağatlar kuralıp oraza namaz tutalık ahikat kaktan suranıp kuday jalgız kurançın ahikat ras olanı ahirette oylamay akılı kıska pendemiz dünyaya jürgün jubanıp azırak bayit eşkerttim ahundar üşün ajarlap ahundar üşün aytkan söz jayılsın jürt kaysın alıp Jaksımdan, Abdullah'day maksımdan izdenip haktın jolların ey mürit borul bolup koldar ay Zekirjan pirge tapsırgan ürgün işte Zekirjan hürmesti dauzayırdan Medine, Mekke, Şam, Mısır şehirlerde bolmasay sahradan artık joktuyday Abdullah'day ahundan ey terbiyelip müritin baykagan elin makuldan ey jer jerde zeynet dep meşit saldırıp şariqat şamın jandırıp, jer jerden mürit çağırgan, sejdetip tağat namazga jamağatların japırgan, şatlanıp durmuz bugün de atağı meşhur osunday, pirşik qasın jaqındadı. Habibi sallallanın sanası ayaz aygan sayın kalımdar kavbetedi ahırdan. Bugündügü jaksımızdın tüzügün başımız Hazreti İşan Abdullah joldas bolgan meşit bin velişilik kesip bin er orunda meşit bar ey uluglardan batalıp Astana halığı esitken Әуелден ақадайды нәулие бекет пірдіріп жоқ өкен бақыт кешіккен қырым құл деген ауылымнан өй қазіреті әбді бүгінді қатым беткен дәрісін құләппен бұқар тесіктен өй ұлықсат алып бұқардан өне көпенді құтарған баршасын бірдей тамамда бай тура жолдан таймай тұр
тәуекелетеп табандап, вағыз үгіт шашудың өй мұсылманды хабарлап, мұхрәп мешет ішіндің өй асахардан тұрған назандап, өй алағы сахардан тұрған назандап, Алланың берген дәулетін айшын тілеген назарлап, күллі тірлік болмаса лауқменен мақпузда, өй сызылаттыйдай ұзалдағы. Барында шайхалық табылса жабауа жауап айталық Сөз қалдырып хазірет ахундар үшін нажарлып Қалада тұрған жай салып хазірет ишан тақсырдан Өй солардың қалған орында Кәләмі шәріп қолында Өй тағылымы азандан тұрғаның латып Зікір шариғат айтқан тыңлатып Зікір тасбих салауат оласыз Өй тағылым алып тәубетіп Ой, мына қорқыныш қауып қалпында, ой, бас болған көптің алдында, тақсырлардың есімі әбдіменен Абдолла, жолдас болған мешетпен, уәлейшілік кәсіппен, аждағатпен Аллаға ғибадат етіп, қиналған талап етіп, қиылы иланған, ой, қалап етпей, қалап етпей, тынбай тұр үмітленіп иманнан, қазақпен ноғай үстінде мүрейтпен шәкірт жиналған. Өй, тарқатып-тарқатып, шүлерін шашып тұрық хисабы бар деп, көбейтіп дүние малын жиғаннан. Мүттақи қасқуларға нәсібе сыйлап жәннәттен. Өй, озалдан Алла ұйғарған. Тура жолда тұрмақлық, медресе мешет құрмақлық, ай Аллаға тағат қылмақлық. Жақсының мирас жолдары ай, ұлығлардың соңдары ай, сөзбенен айтып пәмделі Абдолла әбді есімді. Өй, хазіреті ишан ахундың мүрейтлері қолын алулы. Өй, шариғат шамын жағулай. Өй, ала біліш шайтан салымғай, жұмсаған қарсы қарудай. Сафидан бері ол шайтан көз жазбай бізді бағулы. Сайындым Алла деген сөз баш салымы шәуіл ағузы. Құдай деген құлдарға ой, сегіз жұмақ жәннәт тұр зейнет етіп салулай. Кәпірлер үшін қыздырған ғаззабы күшті тамық бар. Жауыздық еткен көреттейт қиямет күні тамудай. Бұлардан дайым сақтанып, шарғыларын ақтарып, бұлардай үлгі жақсылар. Бақтымызға шыққасын, Расулы нәбидің шариғатын тұтқасын. Бадиқтап сөзбен ажарлап, бадиқтап сөзбен ажарлап, мен біразырақ мақталың. Хадисте, ой, құрметтесең қалымды, ой, сүйікті маған үммет деп, мойнымызда әр түрлі, ойласақ борыш міннет көп, ой, тамамда мойнымызда әр түрлі, ойласақ борыш міннет көп, тамамдаса сонысын, парыз уәжіп сүннет деп, ой, парыз дейді қалымға, ой, Бұхараға көрсетіп, шариғат жолын үйретпек, Өй, мұлағы айтады екен қалымдар, осыларды істеп бітірсе, Өй, жарылқаса бір құда иманға, кәйісламға кәміл кірмек деп, Алладан келген хабар бар әмірімді істемей, тәрк етсеңіз мақшарда, тартарсың да, Өй, ғазап бейнетті. Астанаға ай халық ішінде, Әй білімге терең жүйрік көп, Әй шайтан деген зор дұшпан, Адастырып біздерді ай басқа жолға сүйретпек, Мадиқтасаң қалымдай құртастама саллаң деп, Әй бұл жауапты шығарған сәтті ғылдай шайырын Маңғыстау түбек бұл жақта атасы қажы байсарбаз, Бір қазақтың ай ұлыннан,
Olgu dep eşkim ay aytalmaz, söz şıgar dep ay ötündü. Hazretlerdin ay hakında, Abdolla Ebda Akunga, köngülü Allah'da közleri, şarğının jazgal ay hatında, zauğına feni aldanbay, ıjdağa detep tilep dur, jetkizü gördüp mınay akırda. Adam koy balası, yetişse de kemil koy akılğa. Asılı da qarabay pendemiz, jürmelikte bekir ay kapılda. Burusta jolğa koy tüspede, buyruğumdan ay istedi. Emredi bulğan ay Allah'dan, atamız da safi koy adamdan. Solardan miras ay bizlerge, Allah'dan korkup ay sıyınbak, secdetip de bastı koy jığılmak, bir Allah'a ay mağulun. Sözümüzde aytkan ay sıvırlap, isimizde yetken ay şıvırlap, pasıqtardın koy seni, kıysıqta jürü ay kırındak. Ey gına ısrafıl sürgün ay ürgün gün, janma kulu ay kırılmak. Koparlı bay kaytadan, jinalarda makşar ay maydanga, kalayıkta kalmay ay şıvırlap, künemin savab ay ölçüge, tarazıda mizan ay kurulmak, kulaydın da süygün ay kuldarı, ey ısır attın da jolundan, ötüdü de deydi oy sarıldap. Küne harlar ay solgündü, otka da tüsür ay şırıldap. Şırıldap da otkan ay şangandar, tamukka tüsüb ay kalgandar. Bulardı da kim de bay surasan, ey bulardı da kim de bay surasan. Biriudun de haqın ay algandar, ey ağzına da karamay salgandar. Ey orında bir alar ay jennettin, birligine koy Allah'ın. Ahikatta kemil aynangandar, ujmaqtan ümit ay etseniz, izgülükten ay tandandar. Jandarındı koy şıvınday, ölmeyde bir turup ay kandandar. Atıla tuğulu yaşal var, qara satmayda bazar var. Mulu da bayqa bay andandar, ansızda jürüp ay imandan. İmandan da mahrum ay kaldandar, usulay depten ay joldaydı. Şariğda kalem ay şariften, xabarında oqıp oynangandar. Ujmaqtan ümit ay etseniz, izgülükten ay tandandar. Jandarındı koy şıbınday, arbap turganda jenede. Dünyede feni koy jalgandar, dünyaya koy senbeniz. Joldasta görüp ay yermeniz, berekülde mevüt ay jetse, kazılgan lahat ay kördemiz. Tağda akşarı koy atkanda, jatadı da jerde koy kömbemiz. Nasihatta yettim ay azırak, bulumdu da bütün ay körmeniz. Ey tirlikte sılav ay sıypağan, ey şireydi de tenmen ay kevdemiz. Ey şireydi de tenmen ay kevdemiz. Ölgünde günü koy bir Allah, özünde jerdim ay yetmesin. Ey biz müsefir ay pendemiz. Tıngdauğa halağ ay jalıkmaz, sözdüğünde aytsağ ay pemdisin. Tabalsan tatlı koy demdisin, aldığımızda koy metkarım. Ürgün işte koy zekirjan, solardan dalgan ay tamgısın. Şıgarıldı koy bul sözüm, aldığımızda koy şamşırak. Küzütkün beşit ay alışın, ey Abdolla men ay ebnüşün. Tengirdin yetkin ay tamgısın, rizada bolun ay jamağat. Musulmanga koy duğa dip, şıgarılgan jawaptan. Ey muktasarda yettim ay jamgısın. Yeah.
келді. Мынау енді таңды таң құрып жырлайтын шалдардың ұрпағы Бердібай бауырымызға рахмет айтамыз. Сырды дамыту үшін көбірек насихаттау керек деп ойлаймын. Көбірек насихаттау керек. Қазір жақсы ғой. Қазір енді осында көбірек кеңінен қазір енді осы мәдениетке көп көңіл аударғаннан кейін кеңінен насихатталып келе жатыр. Қазірдің дармандары Аллаға шүкір көбейіп келе жатыр. Аллаға шүкір. Бүкіл жерге танылып келе жатыр қазір. Әлеуметтік желілерде көбірек насихаттап жақсы келе жатыр. Әдем деңгейде келе жатыр. Бүгін кеште Әділбек Сарынның тағуат термесі, тақырып діни тақырыпта терме орындалсын деген жерде тағуат жастарға кәдімгі дінге қарай насихаттайтын термесін орындап беремін. Енді алдағы уақытта мына өзіміздің мемлекеттік университет бар ғой, Есен атындағы университетте. Содан жыр класын ашсақ деген жақсы ниет бар бұйыртса Алла қаласа. Жыршылар да атсалысып жатырмын. Бердіхан Әлімен бастап, мен жалпы осы азаматтар қол қалып жатыр, мәселе қаралып жатыр, өтініш берілген өткенде. Жыршылардың бәрін сол арманы ғой болашақта. Енді сөз бен саздың берері көп қой халыққа, жастарға, жаңасы айтып отқан жастарға берері көп. Алдағы уақытта да осындай ұлттық өнерді насихаттай берсе деген. Керемет талантты жыршы, ақын, композитор ағамыз бар. Сол жігіттің насихат термесін орындап беру үшін Жаңаөзеннен арнайы келіп отырған Бақтыбай Елеусінов деген бауырымызды сахнаға шақырамыз. Бастауым, бисмилла болсын бастауым, бір Аллаға сиынып, термелеп сөзді тастауым, бермесін Алла сөзімнің жақсысына тосқауыл, тыңдасаңдар ағалар, кейінгі бүгін жасқауым. Тілейік енді құдайдан, екі иықта періште ақыретте жақтауын. Аллаға қиын болмапты, алты күнде жаратып, жер менен көкті тастауын әмірі болды Алладан, әзірейліге жүктеді, жерден алып топырақ, адам етіп жаратып, жан беріп оған сүфтеді, дәретпен жүрде жерде жүрсін деп, Аллаға құлшылық қылсын деп, қабырғадан алған қауана, адамға қызмет істеді, өсіп та өніп мінеке, сүйтіп та ұрпақ тарапты, әмірі менен Алланың жазайын жырғып парақты. 960 жыл жүрген адам ата пайғамбар жер жаһанды шарлатты содан бері қанша жыл ұрпақтан ұрпақ жалғасып 124 мың пайғамбар 33 мың сахаба ұлықтау мен Алланы дағуат қылып тіл қатты сондағы мақсат некенін сеземіз бе бұл хақты хақтың сөзін растап соңғы елші пайғамбар саллаллаху мұхаммед көрсетіп хақ жол жұмақты харамнан өзін тейсін деп халал мен есін жейсін деп үмбетіне жаққан о шырақты адамзаттың баласын түсірді Алла сынаққа сол сынақты байқамай ілмей жүр көбі құлаққа Құранда Алла әмір берді ла илаха илаллах ораза намаз зекет хас ұстасаңыз бес парыз түсесіз дейді жұмаққа орындасаң бес парыз астыңнан өзен ағызар шөлдемес мәңгі бұлақта Аллалап жүрген пендесі қалмайды екен ұятқа ла илаха илалла мұсылманның айнасы үйретіңіз балаңа ертелі кеш айтсаңыз ұялатар санаңа дәреті алып намаз қыл құманды алып қолыңа несібеңді Алла оңғарар дүнияңды ерітер көлеңкеңдей соңыңа
sadakandı sauda bir oğun menin soluna malıngdan zeket bergeysin tığa bermey tonuna niyet etip kaşge var imanıngdı kaşırmay dünya kuup soluma allalap herkes otursan orındasan bes farz iki dünyana bolat deyt nurlu da şaşu joluna Azanıңды есітсем, екі көзден ағар жас, құлшылық қылмай Аллаға, көкірек шіркін тазармас. Дағуатсыз құлшылық, көңілді ғудан тазармас. Құрғырда нәпсі жат кейін, бір Аллаға қылмай қас. Хақты сезген көңілім, тазарыл енді болмалас. Иман кірсе жүрекке ергенде қаратас. Алла алдында жауапты, 12 мүше бәрінде алып барар мынау бас. Екі дүнияны естуге берген екен қос құлақ. Аллахымнан хабарсыз. Bup kalmayık biz şınak Yistik da sizeye Gümürdün adaldı bısın Janjalga kulak türmeyik Ağuz bilak şaytandan Azgırışı kurusun Ayak berdi kol berdi Tüzütte onun jürüsün Ağuz berdi aştırıp Tamaktın iş durusun Söylesin dep tül berdi Salmauzına burusun Ekü közge abay bol Sen adamın ulusun Nasihatım bul menin Osu menin tüzülsün Namazda turgan tur Kurusun kedi bolun bay bolun bir Allah'ın ova kulusun Allah özünü özgürtmese Allah Ta'ala onu özgürtmeyip eğer Allah Ta'ala zamansızlık verse onu hiç kim kaytara almaydı dedi. Sonuçtan el halktın jaksılıkta tursa Allah Ta'ala zamansızlık vermeydi dedi. Sonuçtan halktın peyli dostu bulmayı birbirimizge mirimde bulayık. Yerdede manday atalarımıza için mahal var etti. Eğer zaman tınış bulatın bolsa, jışı göbet deyip. Eğer soğuş bulatın bolsa deyip, Molda'nın atın jamılgan tınışı göbet deyip. Tınışı göbet deyip sözü koyu. El kalıqka tınışı gelip, bizim kalıq, Müslüman kalıqka Molda'nı seyleyip. Sonuçtan basına sälde bırak, Molda olup geletin tınışı göp bulan. Tarihte de var koyu, talay Molda olup gelip, el kalıqtın salt da sözünü zirtip, sol elge өзің жаман әсерін тегізіп кететін. Сол сияқты бұл енді өте қуаныштымын. Ашылу керек. Бұл міндетті бір жаршы дайындау емес бұл жердегі. Сол жарды бойға сіңіру ғой. Адамның рухани азығы. Мысалы, біз жарды тыңдап көзі жасалатын адамдарды көрдік. Соның алдында жырладық. Сосын енді мен мысалға өзім мына жұмыс жасаймын. Сосын мереке тойларға барамыз. Кейде адам шаршап қалады. Сосын енді мына естіп отырғандар білсін деп айтамыз. Сосын біз біліп отқан жырымызды оқимыз үйге келіп. Білеміз, осы шатқа білеміз деген жырды оқығанда адам қуаттанады. Себебі Абай атамыздың сөзі бар ғой. Өмірден тепкірсем жазығым жоқ, еш нәрсеге болмаса көңілім тоқ. Қайта-қайта оқсам бір дұғаны сөніп қалған жүректе жарасы жоқ. Қуаты бар дұғаны қуантарлық, қапаланған жүректі жұбантарлық. Адамық бас бір тәтті лебізден уан деген естілер ұлы жарлық дейді. Яғни бір адамға қуат береді. Сол енді жырды біз әлі оқимыз. Сол жыр оқысақ жан қызығы жетіледі. Адам кейде не істерін білмей бара жүреді ғой, не болып кетті маған деп. Сол кезде біз рухани азық жыр оқимыз. Сондықтан осы жыр класын ашып сол мысалы әрбір студент сол класқа қатысып сол жерде рухани азығын алып жүріп басқа мамандығын да меңгере беруге болады. Тек бір жыршы мамандығын алып шығу емес бұл жердегі. Сол мысалы инженер технолог болса да тіпті мұнайшы болса да ол жырдан азық алса ол жаманшылық болмайды. Олар рухани күш қуат артады. Сондықтан рухани күш қуат артса адамның ой санасы сергейді әрбір жақсы сөзден. Сондықтан мен әрине құптаймын. Ұзағынан болсын ашылса екен деп тілегім бар. Ұзақбай жыраудың жаның қонақ денеңе және әуел Алла біреді жырларын тыңдап отырыңыздар. Сахнада белгілі жыршы Өзен мұнайгаз акционерлік қоғамының жұртшылықпен байланыс департаментінің маманы Арғын Бесенов тортаға шақырайық. Ай-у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 -
ağlap. Söyledi bittin büyürük birazgan tay söyleyin jasağın kakkau sıyınıp zamanı qatar jaksılar buyumda yetsen kıyılıp. Aktarayın aldığına akkan bulağı özünün kalmasa közü tıyılıp. Al merekenin kızıgını jin alıp kalık keletin. Akıldılar tıngdasın kendinde kenes biretin. Bilgi teren yerler var söz mänisin biletin. Kıysığa oz kıngır göbey tüsünbey sözdü bülütün. Tüsüngünge kaytamın er bir sözdün iretin. Şalkıp jatkan aydın gül ağızak soksa kibetin. Parlap jangan şamşırak uaqıtı bitse sönütün. Jargı var erkimnin ey azdı köptü kürütün. Аңдып жүрген ажал бар аңдаусыз күні келетін. Ал ақылсыздықтың белгісі айтқанда білмес іретін. Қас ақылдың белгісі ей пайдасын айтсаң қош көрген. Қас наданның да белгісі пайдасын айтсаң қас көрген. Дұшпаным білмей дос көрген. Сөзімнің білер мәнісін ей ақылмен байқап ескерген. Айтамын сөздің мәнісін, айтпаймын қисық шалысын, желіккен жүйрік тұмарыма тауыспаса шабысын. Ал, су алып көзі тартылмай, дария жимас ағысын, палуандықтан да пайда жоқ, жаңылған күні әдісін. Ал, мал тапқаннан да пайда жоқ, ей, орынды жері келгенде құлданбаса табысын. Бақтың баста тұрғанда абырой көптен аласың, білмесең де данасың. Бақтың тайса басыңнан, қатарыңнан қаласың. Парасат етіп байқаңдар, ей, осылардың арасын. Жаның қонақ денеңе құрметтеп қалай бағасың. Тілін алсаң нәпсінің қасбәлеге қаласың. Нәпсі деген аламан тамырды қуып тараған. Нәпсіге жолдас шайтан бар, ей, мекен етіп жаялған етпен тері қарадан. Ақырында болады өз денеңе өзің жау тұс-тұсынан талаған. Жабыспас ешкім жаладан мәләкіл мәуіт келген күн жәрдем жоқ қатын баладан. Ата менен анадан іні менен ағадан. Елім азда жауым көбе болмаса жәрдем панадан. Құтылатын амал жоқ тура құрық қазадан. Қайрат етер шамаң жоқ жабысса ажал жағадан. Ай жан барында жайнанақ, тіл барында сайралық, баянсыз пәни дүние тұрмасын баста байқадық. Жігіттікпенен елгезіп базарлап талай шайқадық, жасылуден асқасын бұл қалай деп ойладық. Әй мерекесін базарлап пәнидің тойын тойладық, әй опасыз пәни дүние болса да қанша тоймадық. Ал Алланың берген қай күннен тілімде бар ғой жорғалық. Бұл қызықтың бірі жоқ, ей, мойынға түссе бұғалық. Өтпеген пәни кімдерден тозық жетіп иленген сенің мақпал көңіндей. Ал бұл дүниеге келгесін, ғайыптың құсы секілді біреуге біреу кез келген. Ал әділ патша қан өткен, ей, байтақ елін меңгерген. Аз бен көпті теңгерген, байжарлы теңгерген. Ал дешелер шайқы өтуілі ашылған көзі жүректен, Алла деген тілекпен. Батырлар өттау ерменен, егескен жауын құл өткен, дұшпанын жеңіп ұн өткен. Аламанын көргізіп, ей, жауқарлы болат серметкен. Ал нешелер әділ бейді өткен, басында бақыт сәуіл өтпен. Төрелігін тең беріп, сөйлесе сөзбен тербеткен. Сахи байды өткен, ал қайреткен дәулетпен, әлсіз жалсыз ашарық панасында күн өткен. Ай, нешелер сараң өткен жоқ. Қарынбай малды жинаған, өзіне өзі қимаған, өмір кешкен бейнетпен. Ескерту үшін айтамын, ақылым емес үйреткен. Ал қарттарда бар қалаулы, сөй артық кемін тексеріп, сөздің мәнін салаулы. Қатар құрбы ағаны, ей, арқасы үйірі таяуды. Бұл дүниеде нелер жоқ, біреу атты, біреу жаяуды. Біреу
асау біреу баяуды. Шарладамның малы жоқ, бардың малы аяулы. Ақ күмісте ажар бар, қара түстім қаяулы. Бір көтермей болмайды жігітті күнде жалауды аяу. Жырладым, келтіріп сөздің ұрғағын, қызығын көрдім құрманың, ажалсыз күні қалдырмас ей, Алтай қызыл жондағы, жақсылар келдің кезімең ей, алтыннан қымбат бұлдары, жақсының алды рахат ей, салулы көпір жолдағы, жаманның алды мысалы, құрулы қақпан тордағы, жолдас болсаң жаман меней, маңдайға қырсық сордағы. Есендік күні кез болса шайырың сөйлер қолдағы. Менің атым Ұзақбай, атағым тегіс жайылды қараның ұлы қазаққай. Тыңдағанға насихат, сөзім бар шырын шараптай. Ал пенденің бітер мақсатай, оңғарса Алла талаптай. Ал жүйрік шауып озбайды, бабында тауып жаратпай. Шарша айтқыш болмайды, көпке сөзін қалатпай. Тарамдап бәйт шығарып, ел қалыққа қаратпай. Жан барында жайналық, тіл барында сайлалық. Ал бұл дүния өтедің, басыңнан зулап сағаттай. Әзірейіл келсе аладай, жағдайыңа қаратпай. Ал бұл қызықтың бірі жоқ, қалыңған көні қабаттай. Жеткен күні ажалың тарқайды бастан базарың. Адал жүріп шын сөйлебей, тіршілік күнде тазарың. Қасиетсіз жаманнан жама жақсының артық мазары. Иманды болған пендеге сегіз жұмақ сарайда бар дейді орын мазалы. Ал мұсылман болған пенделер қамданып табар Алланың жолына ізгі жамалын. Айдай жүзің нұрланар, өткел берсе жамалың. Әшкере болған қаммеге, мұсылман болған пендеге. Алланың бұйрық қабары, Аллаху Расул Нәбиге. Ал бұйырған асыл қаламын, Жәбірейіл періште, жіберген елші шабарын. Расулы Мұхаммед, ай, исламның жолына реушен жаққан панарын. Әуелі Алла бір демек, құлшылық етіп Аллаға көңілін пенде бірлемек. Ал нәпсінің ерсең соңына қарайып көңіл кірлемек. Ғалымдар айтып қақсап жүр, дүниені жолдас көрмедеп, сұм нәпсіге ермедеп. Жолдас көріп дүниені алаң болған пенде көп. Жеткен күні ажалың ағайын туған ел қалық, алып та барып жерлемек. Мүңкірінен кір періштеңе тарла қатта тергемек. Ал құлым десе бір Алла. Ал сегіз жұмақ жаннаттаң ай, сыйланарсың төрге кеп. Менің қанар шөлдесең, арызда Кәусар көлге кеп. Жолдас болып жүрерсің, құрлерменен көрге кеп. Осылайша айтамын, білгенім дау терменеп. Ақ күмісті қайырып, алтынмен керек өңдемек. Базарлап көптің құралын, қандырайын сөзбен құлағын. Адам болжап болмайдың ай, алдының қандай боларын. Кешерге Алла зауқ етсем, көңілдің қайғы мұнарын. Беймағлым білмейміз ей, опасыз бәне сұм жалған, сусыған барма тұрағын. Оқыған қақтың қылымын, бар естіміш сұрамын. Ал, бақтың жүріп тұрғандай, айдыннан таңдап қуалар ей, қаршыға ғыс құраның. Алладан әмір болмаса ай, су алмас қайнар бұрағын. Ал, кешірге Алла құлым деп, ақырғы мақсат сұрағым. Кешірсе Алла құлым деп, пәдейменен бақидай, біздерге жайлы орын көп. Кешірмесе бір Аллаң әй, бойнымда кінә күрім көп. Шапағат әткей тар жерде, Расулы Мұхаммед, өзіңнің сүйген құлың деп. Ал жаратқан жаппары бір Алла, аспан мен жерді жараттай әй, құдіреті күшті білің деп. Ай менен күнді жаратты, іреушен жарық нұрым деп. Бұл пәдейге жіберді, ей, құлшылық маған қылың деп. Алайығын ойнап келің деп. Сұм нәпсіге ермеңіз, ей, аңдыған дұшпан зұлым көп. Қызылды жасыл дүниең, ей, аударып есін қалулы. Баяны барма дүниенің, ей, әркімнен де қалулы.
kabul etkey kudayım, Müslüman da biz varız, mahşar gün kukarudu. Al Kalimullah Burhan'a, Müslüman pindin anulu. Sekiz jumak cennet türey, ziynet edip salulu. Nurdun şamı jağulu, arızda kavser bulak bar, balday deme jağulu. Bir kudaydın kulları, Müslümanın ulları, mahşar günü barulu. Jüptülükka kosadı, kurdun kızı arulu. Arızda kavser kölünene, şöldesi işip kanulu. Al Müslüman bul ampindigi. Mahru etkey kudayım ey, jetedi tozak tam uday. İkinci buna evvel Allah birerliğim. Allah biledi, hamminin jayın biledi, revşen jarak körsetken, aspanda ay men künedi. Bul dünyanın bäsi äweli, al Rasulü Muhammed sallallanın nuredi. Atamız adam äwelden, ey miñ jıl turup dünyede, bizlerdi haktan tiledi. Düşmandık etken adamga äzäzil malğın sumedi, abıldı kabıl gültürüp, Müslüman käpir kayırılıp, sodan beri keledi. İslam yolun jürgüzgün, ak kalemde bilgizgün, Hazreti Sallallah paygambarlardan nuruydu. Paygambarlardan sonuydu. Al kapirlerge kol salgan, Müslümanga jol salgan, arşılanı Yergali İbrahim'danın şeredi. Ebu Bekir Umar Osman'day bir jürgün jolda siredi. İslam'nın kanat jayuı, ey sahabalardan jumla kömege. Bul Hak Rasulunun zamanı Müslümandı korugan, kapirlerdi korugan. Medine, Mekke, Şamşarı, kasiyet konugan jeredi, jaksılarım ornagan, zikir tasfiyik salavat. Müezzin azan ınlagan, 124 bin paygambar, 12 imam 8 jar. Al opasız peni bolgasın, ey solarga toktap turmagan. Bul peni kimnen kalmagan, bul kara jer ajdaka talaydı jutup jalmagan. Әуелі адам атамнан, қаванадай анамнан, өлмей қалған бір жан жоқ, өрбеген перзент балаңнан. Кімдер қалып қайтқан, кімделіп қайтқан жоқ, ей баянсыз бүние базардан. Жақсылық күтпе жаманнан, кәсіп етпе арамнан, Аллада көпті қазына жеткізер ырзық. Айда ей мұнай бір Аллаң ауи. Қандай сөйлейін, жақсылар үшін шешіліп, көптен бері тоқтап тұр, ислам тілек кесіліп, ислам діннің шырағын әй, сөндірмелі көшіріп, бақ қонған күні басыңан әй, мақтанбан көңіл көсіріп, ал бүл дүния тәмәм болмақшы, пәнейден бақи көшіліп, Исрапилдің қызыл жолы желей, Алладан әмір болған соғады дейді есіріп. Allah'ın sözünde ey bar değilsin yekilik. Faydalı bulmaz ahırdan ey tekeper min min irilik. Parasat günü aydalar can makluk türülüp. Kıl köpürdün aldına ey barılmak şav sürülüp. Birevler görüp atasın, birevler görüp anasın, birevler görüp balasın. Kürsür jılap yekilip. Rahmınan Allah'ın kapirler turarı tüngülüp. Sılık kün bulara, yüzünün ötken isimnen, kaşasın gözün jerine. Erkimnin küna savabı, tarazım izam kurulup, ölşenir közge körünüp. Bir kudayga kul bulsak, Muhammed'in ümbeti, tar jerde kalmaz kidirip. Bir kudaydın kulları, Müslümanın ulları, kalımdar aytkan sözlerine, şın jürek binin tıngdalı. Jetkizer dep bir Allah'ı, talapsız qarap turmalı. Qibadat taqat yeteli, turgan gün yerik qoldağı.
Ал қабыл болса пенденің бес уақыт намаз ораза. Ниет етіп шалған құрбаны жарқырар айдай нұрлары. Түсірмей қоймас бір күні ажалдың шұқыр орлары. Ал иманды құлдың соңыра алдынан шығар жиылы пейіштің сұлу құрлары. Кейінген жібек күлдені дастархан жайып әзірлері әртүрлі тағам құрманы. Нәсіп етсе бір алдаңы қайырлы мекен солдағы. Ал мұсылман үшін жаратқаны пейіштей шатты құрданы. Ал кәпірлер үшін әуелден жеті тозақ тамақ тамұқтың әй азапты шұқыр қорлары. Әрбір түрлі бар дейді азаптың ауыр зорлары. Жақынамның ішіне кәпірмен бірге тассалар адамның азған сомдары. Босануға ерік жоғы әй құрулы қақпан торлары. Өртеніп оты жанып тұр, майын өртеп жағып тұр. Ал сол күндері кәпірлер Әбу Жахил бас болып жақынамға барып тұр. Шара кәпірін алып тұр. Ақын иман бас болып тамашаға қанып тұр. Жеті тамық тар орын, ауыр азап бар орын. Ал жеті тамық тар орын, ауыр азап бар орын. Кәпірлей қалмай баратын, азыйларды салатын. Ал жеті күн шөлі жоғы, су жоқ, шөлдегенде қанатын. Жаһанамның ішінде кәпірлер шулап зарлайды. Зәккір зәқым суынан шешелі қанбайды. Ал ғалымдар айтқан шын болса Мұхаммедтің үмбеті тамұқта мәңгі қалмайды. Қақыра суды Мұхаммед әй үмбеттерін қамдайды. Жаһанамның отында қалды ма деп үмбетім көзі барып барлайды. Парыз уажып сүннетін орындаған үмбетін көрсетіп оған құрметін әй сегіз жұмақ жәннаттан әркімге орын сайлайды. Сегіз жұмақ ішіндең әй әдемі сұлу құрлер жүр көздері гауқар шамдайды. Аққан шырын бұлақ бар әй дәмі шырын балдайды. Сол бұлақтан су ішіп пырақтар тұр мінеусіз әй ер тұрманы салынған. Әдемі сұлу құрлер жүр құрмаменен бағылған. Нұрдай көзі жағылған гауқарлағыл тағынған. Күлледен асыл жамылған ағаштар тұр мәуелеп жемістері малынған. Сегіз жұмақ ішінен әй керекті затың табылған. Ал мұсылманның баласы бір құдайдың бұйрығын шығара көрмен жадыңнан. Ал надаммын деп қорынба жөн сұра көрсең ғалымнан. Ақирет күні пайда жоқ басыңдағы бағыңнан айдап жүрген малыңнан. Жан шығар жерде сақтағай әй аңдыған шайтан залымнан. Пәнейменен бақида алдынан жорын сайлаулы анық жомарт сақиға. Ал еркесі дейді Алланың қасынан кеткен сағира. Махшар күнде жол ашық әй қақ сипатты ғалымға. Құлшылық етің құдайға шыбыныңның барында. Тіршілік күнде қамданың. Құдай бірде құраншын бұл кәлем ғананғаның. Мұсылманда бес парыз әй бұйырғаны Алланың. Лә иләһә илләллә Мұхаммәд Расулалла. Кәлима айту бітінде. Намаз ораза бітір деп әй қаж жұмысын аяқтап мұсылманның міндеті бес парызын бітірмек. Садақа қайыр берілу әй мүсәпір көрсе есіргеп. Жар болмаса бір Аллаңа еткен кінә ісім көп. Өзі жәрдем етпесе ауыр жаза қысым көп. Жарылқауға еркің бар әй жасаған Алла күшің көп. Жасаған Алла панасың өзіңнен басқа кім білсін әркімнің ақпен қарасын. Ал патша еттің әлемге әй атамыз адам баласын. Доста еттің өзіңіз Мұхаммедтей данасын. Сүлейменге билеттің әй аспан мен жердің арасын. Ибрахим Халиоллаға арап атаудың басынан әй байқұланы салдырдың. Смағұлдай жалғызды құрбандыққа шалдырдың. Ырзалық қылып биліне көк қошқар тастап аспаннан мұны да аман қалдырдың. Ал жасаған Алла күшің бар. Жарлықауға еркің бар. Біз мүсәпір пендеміз әй болмасаң Алла ай өзің жарау.
жырды дамыту үшін жырды насихаттау керек кеңінен, халыққа кеңінен. Кешегі бес жүйрегіміз бар, жеті қайқымыз бар дегендей, соның барлығын қазір енді қазіргі заманда эстрада қаптап кеткен заман, сол жырды бес жүйріктің жырын кеңінен насихаттап халыққа таратып, әлеуметтік желіден болсын, сөз бен саздың енді бүгін бірінші концерт еткен осындай діни жыр насихаттар арналған концерті. Кеңінен насихаттау керек жырды. Қазір тек арзан дүниеге құмар құрдастар, эстрадалық әндер мағынасын, сөзін мағынасын, өлеңнің сөзін мәнін түсінбесе де тыңдайды оны. Шетелдің әндері мысалы, не айтып жатыр, ол білмейтін ақ, зерттемейді. Жыр мектебі ол Маңғыстау деген. Кешегі абылақтан қашаған нұрындар шыққан өлкеден бүгінде жақсы-жақсы ағаларымыз өсіп, ағаларымыз шығып жатыр. Қазіргі Арғын Бейсенов ағам жүр, Оспан Құлсымақ, Нұрмасқанов, Жігер Бектұрғанов деген жақсы-жақсы жыршы ағаларым бар. Енді жыршылардың мәселелері болғанда, енді жыршыларды қолдау керек барынша, домбырасын жасап беріп, рухани де материалдық жағынан да барынша қолдап. Солай аталарымыз, кешегі қашағандар, Ұзақбай Қажжанұлы, Сүгір Бегендікұлы, барлығы дінді насихаттаған кісілер ғой, жыр арқылы, жырмен халыққа кеңінен насихаттап. Қазір мен Серік Қалиев ағам бар, ол кісі Маңғыстауда тұрмайды, бірақ осы Қазақстанның ішінде. Серік Қалиев, Арман Бердалин, Қуаныш Қолқаев деген сынды ағаларым сол. Кешегі фаравилер ғаламға игі тәрбиемен дін үшін алаңдайды. Ыбырайдай сыйынсақ бір Аллаға, адамдар ібіліске таланбайды. Алланың өзі дұрас, сөзі дұрас, абай сөзі санадан жоғалмайды. Бір Аллаға сыйынған адам өлмес деп шәкәрім өз ойын бағамдайды. Бес уақыт намазды үгіттеген бұқарлар исламнан хабар жайды. Адамға ең керегі иман деген мәшһүр сөзі. Саған да маған да игі, заң алдымен иманды болу керек деп Шерхан айтып кеткен заман жайлы, ол түгілі Толстой айтып өткен ест адам исламға табандайды. Кейбіреу ата дінді ата жау қып, ақиқаттың басына баралмайды. Алталашқа атағы тараса да, шариғи тура жолды табалмайды. Құранға қарсы шығу зұлымдық қой, ешкімнің одан бағы оңалмайды. Ешқашан зұлымдықтың кірпіші мен ұлылықтың күмбезі қаланбайды депті ақын Мағжан Жұмабай деген бауырымыз. Ендеше сол ақынды сахнаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Маңғыстау облыстық дін істер басқармасының ұйымдастырған қазақ ойшылдарынан қалған асыл мұра атты облыстық діни айтыстың бас жүлдегері жыр жебе ақындар мектебінің айтыскер ақыны Мағжан Жұмабай бізге бір өлең оқып берсін. Құмар ойын жайлады жер жаханды, бар жиғанын құмарға пенде апарды. Көп адам қателесер сол бір жерден, ақшаны табамын деп ел қатарлы. Кейбір жан қолын босқа ербеңдетер, қарыз алып құмарға елден бекер. Желігіп босқа неге ақша шаштың, желмен келген дүние желмен кетер. Арам малдан білмейді бақ кетерін, ақ қараны ажырат нақ текеуін. Арамнан мал жиғандар ұмытпасын, тәтті өмірі қатты екенін, ақын деген қатпайды тап бекерін. Жасалар, құмарларда қылмыс түрлі, қылғайсың сауап деген үрдіс түлгі, құмарға құмартпай-ақ ең дұрысы тамақтандыр қуантып бір міскінді. Иман ғой, нәпсі деген бөр емес пе, қашанда шақыратын сенегеске, есің алып құдайға қарыз берсең, сені де алар пендем деп елебеске, жаратқан сауабыңды еселесе, коэффициенттің көкесі сол емес пе. Құмар жайлы айтылған бұғыранда, бет бұратын сол сенің құбылаң ба, алим сені шығармас шың басына, алим сені құлатар шыңырауға. Жарамас намыс туын мүлдем жығу, жарамас намыс туын мүлдем жығу, жүрекке иман менен кірген жылу, парызды орындамау үлкен күнә, парызды мойындамау діннен шығу. Осы айтыс туралы айтып жатырмыз ғой, Маңғыстаудың тағы бір айтыскер ақыны Алтынбек Сүйінбекұлы дейтін азамат айтыпты. Айыр алмай жүрме достым жауызды, бақыт өзі құналмайды басқа кеп,
Arak ışıp ılastamay ağızda armandayık zemzem suyun tatsa dep, pende bir gün oranadı kebinge, ökünşpen ötpesekken jasuak, temekini kıstırganşa yeringe, istemey mi otuz tüsün mesuak. Tauda yoldar azıp tozıp jürganşa, birew kelip jaksılıkka süyrey mi, naşa şegip bastı tasqa urganşa, altın basın şaynamazga timey mi, adırağap toyduğman men şu gülkün, küzde gelip sargayadı jalgan bak, kazinonu kumartkanşa koğulkun mekkep etti, jürgen jaksı armandap. Jımır basın evliske aldansa, koyuna kırgızedi jılandı, mың bir tünnün rahatın alganşa, süygün dürüs, tüygün olus kurandı, kolçılıkka kalmayıkşı keşigip, İslam'nın sezineyik arayın, biz ölümdü ımıtkan men esirip, ölüm bizde ımıtpaydı ağayın degen eken. Енді жаралғаныңа қуан ипенде деген әнін орындап беру үшін Бүркіт Елбаев сахнаға шақырамыз. Пайғамбар айтса, келтірген күдік келеме. Adamın beri közümün görmeyi senemey. 12 müşen kaysısın satıp alıp en. Allah'nın birgen amanat emeğine meney. Amanat emeğine Жаралғаныңа қуан, жаралғаныңа қуан, ей пенде. Үйге де келген, қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қалап, біздерді қонақ еттірген. Аллаға шүкір, Аллаға мадақ айтыңдар. Аллаға шүкір айтыңдар. Сүйеді Аллам, бәріңді Алла сүйеді. Сен де сүй оны, жұмақтан орын тиеді. Айтшы сен бауырым, қайтардың қандай сыйлықпен. Su ava taular Allah'ın birgen siyedey. Allah'ın birgen siyedey. Hey, jaralganın akvan, jaralganın akvan ipendey. Қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қалап, біздерді қонақ еттірген. Аллаға шүкір, Аллаға мадақ айтыңдар. Аллаға шүкір айтыңдар. Сабындай қамшай өтеді өмір байқаңдар. Уақыт бер Аллай, жұмақтан бізге жайтаңдар. Мұн өмір қиян, абайла бауырым айналан. Адамдар менен жындардан болған шайтандар. Абайла бауырым байқаңдар. Хей, жаралғаныңа қуан, жаралғаныңа қуан, ей пендей. Үйге де келген, қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қалап, біздерді қонақ еттірген. Аллаға мадақ, Аллаға шүкір айтыңдар.
Аллаға шүкір айтыңдар. Аллаға мадақ, Аллаға шүкір айтыңдар. Үлкен рахмет. Мұсылманның баласы бір құдайдың бұйрығын шығара көрме жадыңнан. Наданмын деп қорынба, жол сұра көрсен қалымнан. Өлген күні пайда жоқ, басыңдағы бағыңнан, жинап жүрген малыңнан демекші. Расында да ұлы жаратушыға шүкір ететін жағдайымыз өте көп. Осы бабаларымыздың асыл сөзін діни мәтіндегі, діни тақырыптағы әнжырлардың бүгінгі кездесу жаңағы концерті де бұл да бір жаңағы еліміздің егемендігінің тәуелсіздіктің арқасы. Сахнада шүкір еттім әнімен самға тобы. Шүкір еттім бұл өмірге келгенде, кеудеме жан жүрекке ән бергенде, елім аман жұртым тыныш тұрғандай. Шүкір еттім халқым сені көргенде, сағынышым сенен ғана басылар. Ей, қайт оралып құшағыңа келгенде, сөздеп соғар ән деп соғар жүрегім. Ән сүйетін елім менің тірегім. Сәл-сәл ғана алға басақ өнерде, халқым сенің ақыласың деп білемін. Отуған жер жырақ кетсем алысқа, сенсің менің тілекшім деп тілегім. Жарқырайсың жанасын, кейде қинар жүрегіңнің наласын. Кейде қызық мұң нәрсеге үлгері, бір нәрсеге үлгер алмай қаласың. Жаратқаннан жалбарынып сұраймын, бақытты ет әр қазақтың баласын. Көгімізде арайланып алтын күн, қарам болып қанат қағып талпындым. Мәңгілікке әсем ән боп төгілсін, қазақ елі жүрегінде әркімім. Азаттығы мәңгі болсын тілегім, ей, қазақ деген, қазақ деген халқымның. Ән салғанда қанатымыз талмасын, сіздер берген ақ бата мен тілекпен, әндеріміз мәңгі көкте самғасын. 18 мың ғаламдарды жаратқан, ай, Аллам өзі құдіретімен қолдасын. Барлық бүгін өнер көрсеткен жыршыларды сахнаға шақырамыз. Әнші термешілерді, дәстүрлі әншілерді сахнаға шақырайық. Және осынау үлкен жауапкершілігі зор діни, дінді, исламды, шариғатты жырлаған ақын жыраулардың шығармаларына арналған сөзбен саз бағдарламасының 34-ші концертінің бірінші бөліміне қорытынды жасау үшін Бекет ата мешітінің имамы Әнуар Елжан мырзаны сахнаға шақырамыз. Ассалаумағалейкум, құрметті әлеумет,
Өнер сүрөй қауым, әуелі барша мақтау әлемдердің Раббысы Алла Тағалаға болсын. Адамзаттың ардақтысы пайғамбарлардың мөрі атанған сүйікті әз пайғамбарымыз Мұхаммедке Алланың сәлеммен салабаты болсын. Бүгінгі тәуелсіздік мерекесі тағы да құтты болсын. Сонымен қатар күллі қазақ ел мекен еткен мұсылмандардың қара шаңырағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жылдық мерейтойы қоса тағы да құтты болсын. Құрметті жақсылар, бүгін бір шынтуайтында да бір рухани кештің куәсі болудамыз. Бұл шараны өткізген мақсат дін исламды діңгегім деген шариғатты шамшырақ еткен салт дәстүрін темірқазық етіп ғұмыр кешкен таңдайына біткен сөз зергерлері болған қара сөзден шариғатты қара сөзге нақышына келтіріп насихаттап өткен бабаларымыздың сонау бізге жетіп келген асыл мұрасын насихаттауды бүгін мінекей жөн деп санадық. Бүгін мінекей өздеріңіз тамашалаған бірінші бөлімі де өз мәресіне келіп жетіп жатыр. Ал енді осы шараға мұрындық болған Маңғыстау облыстық дін істері басқармасының басшылығына, сонымен қатар Маңғыстау телеарнасына, соның ішінде сөзбен сөз бағдарламасының жүргізушісі мынау Берілхан бауырыма, бүгінгі осы рухани кештің тізгінін жүргізіп отырған Марат Бақбергенұлы бауырыма ерекше алғыс айтқым келеді. Сонымен қатар осы жыр кешіне арнайы жыр шашып келген сонау Нұр Сұлтан қаласынан келген Маңғыстаудың мақтанышы жырау Амандық көмек ағамыз арнайы келіп қатысып бүгінгі кешке арнайы жыр шашу арнаған екен. Сонымен қатар осы Амандық ағамыздың ізін қуып жүрген сонау кешегі жырау бабаларымыздың жолын жалғастырып жүрген мынау барша өнерпаздарға өз атынан Қазақстан мұсылман діни басқармасының бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы хазіретіміздің атынан алғыс айтқым келеді. Баршаңызға Алла разы болсын. Ал енді осы бір кештен естелік болсын деген ниетпенен біз осы бірінші бөлімде өнер көрсеткен осы қарындастарымызға, бауырларымызға алғыс хат әзірлеген болатынбыз. Сол алғыс хаттарды тапсыруға рұқсат етсеңіздер. Маңғыстау облыстық дін істер басқармасы, Маңғыстау облыстық Бекет ата мешіті алғыс хат рухани жаңғыру бағдарламасы аясында дін мен дәстүрді дәріптеу мақсатында Қазақстан Республикасы тәуелсіздік күні мерекесіне орай және Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 30 жылдығына арналған Алланың өзі дұрыс сөзі дұрыс атты рухани ән жыр кешін ұйымдастыруға атсалысып белсенді қатысқаны үшін Құрманбек Ләшкербекұлы марапатталады. Ләшкербекұлы Маңғыстау облысы Ақтау қаласының бас имамы бүгінгі осы жыр кешінің ұйымдастырушысы бауырымыз ретінде алғыс хатпен марапатталады. Құтты болсын. Дәл осы мәтіндегі алғыс хатпен Бердібай Тойғұлиев марапатталады. Алланың өзі дұрыс сөзі дұрыс атты рухани ән жыр кешін ұйымдастыруға атсалысып белсенді қатысқаны үшін Болатбек Пайпақ марапатталады. Дәл осы мәтіндегі алғыс хатпен Ержан Күмісқалиев марапатталады. Ішкі саясат басқармасының басшысы. Бүркіт Елбаев марапатталады. Мағжан Жұмабай марапатталады. Дәл осындай мәтіндегі алғыс хатпен Жасұлан Таласбаев марапатталады. Дәл осындай мәтіндегі алғыс хатпен Маңғыстау телеарнасының бас директоры Бекзат Жүсіп марапатталады. Бекзат Жүсіпке жеткізу үшін режиссер Гүлфара Жолдыбаеваны сахнаға шақырамыз. Болмаса Нұрадин. Амангол
Абдыгали кызы марапатталат. Исимбай Абиюлу марапатталады. Дәл осындай алғыс хатпен. Дәл осындай алғыс хатпен Бақтыбай Елеусінов марапатталады. Дәл осындай алғыс хатпен Жеткізген Сейітов марапатталады. Эльвира Есназар қарындасымыз марапатталады. Сондай-ақ Оспан Құлсымақ марапатталады. Арғын Бейсенов марапатталады. Бағдаулет Толыбекұлы. Құрметті көрермендер, осымен Алланың сөзі дұрас, өзі дұрас атты сөзбенсіз бағдарламасының 34-ші әнжір рухани кешінің бірінші бөлімі аяқталды. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.